Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғаныңыз келсе, арнадағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін, ал ендеше бастадым. Синоптиктер ертең еліміздің басым бөлігінде аптап ыстыққа байланысты ескерту жасады. Синоптиктер ертең 30 шілдеде еліміздің 17 өңірінде қолайсыз ауа райына байланысты ескерту жасады, деп хабарлайды массагет.кз тілшісі. 30 шілдеде Қостанай облысының батысында, шығысында, орталығында найзағай күтіледі. 30 шілдеде Алматы облысының солтүстігінде, оңтүстігінде таулы аудандарында найзағай күтіледі. Алматыда күннің соңына дейін найзағай күтіледі. Атырау облысында оңтүстік батыстан жел соғады, күндіз облысының батыстан солтүстігінде оңтүстігіне 15-20 метр секунд жел күтіледі. Ақтөбе облысының батыстан оңтүстік батыста жел соғады, күндіз облысының солтүстігінде шығысында 16 метр секундты құрайды. 30 шілдеде Қызылорда облысында жел солтүстіктен солтүстік шығыстан соғады, күндіз облысының оңтүстігінде күші 15-20 метр секундте күтіледі. 30 шілдеде күндізі Жетісу облысының орталығында таулы аудандарында найзағай күтіледі. Күндізі Түркістан облысының тауында найзағайлар күтіледі. Шымкентте төтенше өрт қаупі сақталады. 30 шілдеде түнде Абай облысының солтүстігінде, күндізі облысының шығысында, оңтүстігінде орталығында найзағай күтіледі. Шығыс Қазақстан облысының солтүстігінде, шығысында, оңтүстігінде найзағай күтілуде. Батыс Қазақстан облысының батыстан солтүстігінде найзағай бұршақ дауыл күтіледі. Солтүстік Қазақстан облысының батысында, солтүстігінде, оңтүстігінде күндіз облысының солтүстігінде, шығысында, оңтүстігінде найзағай күтіледі. 30 шілдеде Ұлытау облысының солтүстік батыстан жел соғады, күндіз облысының солтүстігінде екпіні 15-20 метр секундте жел күтіледі. 30 шілдеден күндізі 31 шілдеде тәулік бойы Жамбыл облысының таулы аудандарында найзағай күтіледі. 30 шілдеде Ақмола облысының батысында солтүстігінде найзағай күтіледі. Оңтүстік батыстан жел соғады, күндіз облысының батысында солтүстігіне екпіні 15-20 метр секунд күтіледі. 30 шілдеде Қарағанды облысының солтүстік батысында, батысында, оңтүстігінде жоғарғы өрт қаупі сақталады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.